Жастар күні Бәйдібек ауданында да аталып өтті. Тәуелсіздік алаңында арнайы мерекелік концерт болды. Ашық аспан астындағы өткен шараға тілшіміз Айдос Игіліков барып келді. Жақсылықты бөлісуге келген жағдайымыз бар. Жалпы, мынау жастар болашағымыз. Шаян ауылы тәуелсіздік алаңы 4000-ға жуық тұрғын осында жиналып мерекенің көркін қыздырды. Шараның ашылуына аудан әкімінің орынбасары Бағдатбек Жанғазиев қатысып, аудан жастарын құттықтады. Оларға аудан әкімінің алғыс хаттарын да табыстады. Жиналған көрермен үшін өңір әншілер мен бишілер де өнер көрсетті. 2 сағатқа созылған шараға эстрада жұлдыздары да қатысты. Іс-шараның негізгі мақсаты халықаралық жастар күнін мерекелеу аясында аудан жастарының басын қосып әдемі кеш өткізу дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ жастардың қоғамдағы рөлін дәріптеп, олардың болашаққа деген үміттері мен арман мұраттарын көрсету. 12 тамыз халықаралық жастар күніне орай біздің Бәйдібек ауданында 3 тамыздан бастап 11 күндік іс-шара жоспары құрылған болатын. Оның ішінде ең бірінші біздің ит санаттағы жастарымыз бар. Сол жастарды қоғамға тарту үшін әртүрлі спорт жарыстары ұйымдастырдық. Бірінші одан кейін волонтерлеріміз бар, студенттік жастарымыз бар, оларға арнап үлкен байқау ұйымдастырдық. Шара соңында жастар үшін би кеші ұйымдастырылды. Жиналғандар мерекенің атмосферасын сезінді деп айтуға болады. Айдос Игіліков, Рамазан Оспан, Түркістан 24.